Сәлем достар, ашық алаңдағы сауда-саттық орынды базар деп атайды. Базарда қалаға немесе басқандай да елді мекенге әкелінген ауыл шаруашылық өнімдерді, көпшілік қолда тауарларды, күнделікті өмірге қажет және де өздері өндірген заттар мен түрлі азық-түліктерді сатады. Базарлар өз типтері мен тауарларына байланысты әмбебап, азық-түлік, мал, автокөлік және де көптеген басқандай түрлерге бөлінеді. Сонымен қатар әлемде өзіндік атмосферасымен және де оғаш әрі жантүршіктірер тауарлармен ерекшеленетін базарлар да бар екен. Сізбен бірге Puzzle каналы. Бүгін біз топ 5 әлемдегі ең сұмдық базарларды назарларыңызға ұсынамыз. Әлемдегі ең қауіпті базар деп Таиландтағы Майклон атты базарды сенімді айтсақ болады. Бангкок қаласынан 37 шақырым жерде орналасқан Самут Сангрок қалашығындағы базардың қақ ортасынан өтетін темір жол болмаса, ол ешбір базарлардан ерекшеленбес еді. Майклон базарының саудагерлері тұтынушыға керекті барлық дүниені саудаға салады. Мұнда келушілердің басым көпшілігі арзан баға іздеушілер. Ал туристерге келетін болсақ, оларды арзан баға емес, базардың экстремалды өмірі қызықтырады. Базардың ортасынан өтетін темір жолдан поезд күніне 8 рет Майклонг станциясынан Банклаем станциясына өтеді. Ең қызығы, темір жол бойында орналасқан сауда шатыр мен дүңгіршіктерде орналасқан сатушылар бұл жағдайға еш таң қалмайды. Бұл тек туристерге оғаш әрі экстремалды болып көрінеді. Бұл жақтың тұрғындарына базардың ортасынан өтетін поезд үйреншікті жағдай. Саудагерлер поезд дауысын ести салып, тез жолды тазартады. Қолшатыр жиналғандай тез жиналатын сауда орындары келушілерді ғана емес, солай әлеуметтік желілердегі қолданушыларды таң қалдырды. Ал кейін поезд өткен соң, сатушылар сауда-саттықтарын әрмен қарай жалғастырады. Ломе қаласы жайлы естігеніңіз бар ма? Ломе ол Батыс Африкада орналасқан Того елінің астанасы. 750 мың тұрғыны бар қала өзінің ірі әрі үрейлі базармен ерекшеленеді. Акидосифа Фетиш Маркет атты базарда адамға қиындық, бақытсыздық, ауру, тіпті өлімге лағнет жасалуға арналған заттар өте көп. Сену қиын, бірақ әлемдегі ең үлкен базарлардың бірі толықтай сиқыр мен емшілердің тауарларына толы. Алаяқ емшілер ұнтақталған өлі жануарлардың денесін аңқау адамдарға сатып, өз қалталарын ақшаға толтырады. Бұл жерде түкке тұрмайтын заттар аурудан емделу, махаббатты табу, біреуге өлім жіберу деген мақсаттармен өте қымбатқа сатылады. Базар онсыз қызыл кітапқа еніп азайып бара жатқан жануарлардың өлі денелеріне сырт ішіне дейін толы. Кесілген бастар, сүйек пен денелер вуду салжоралары арқылы лағнеттелінеді. Өмірде барлығы тек құдіретті Алла тағаланың қалауымен болатыны анық емес пе? Ал шыңғыртылып кесілген маймылдың басы ешкімге махаббатын тауып, өмірін жақсы жаққа өзгертуге көмектеспейді. Ал жай африкалық мүсіндерді кәдесый ретінде алатын туристер қу сиқыршылармен алданып қалады. Қалай дейсіз бе? Сатушылар сувенир мүсіндері бақыт әкеледі деп, осымен барша ауруларымыз бен жамандығымыз кетсін деп қарғап сатып жібереді екен. Ал ақшасы бар жандар тек өлі жануарларды емес, солай адамдардың қол аяқ және бастарын бұл сұмдық базарда таба алады. Жалмауыз сиқыршылардың базары. Бұл базар африкалық базардан аса ерекшеленбейді. Боливия елінің емші, сиқыршы, шаман тәрізді алаяқтарын қосыла отырып істеген базары өзіне келушілерді көптеп жинайды. Ла-Пас қаласының тұрғындары бұл базардан алшақ жүруге тырысады. Себебі жануарларды өлтіріп, ем ретінде сататын адамдардан нені күтуге болатыны қорқыныш әсерін тудырады. Базардың ең сатылатын тауары ол ламаның не альпактың өлі баласы. Сатушылардың айтуынша, өлі ламаның денесін аулада үйдің шетінде көмсең, өмірін жақсы жаққа өзгеріп, бақыт пен байлық үйінен шықпайды. Қандай керемет, сондай оңай іс-әрекет және сондай үлкен нәтиже. Ал шынайы ашық көзбен қарасақ, Боливияда мыңдаған үйдің алдына көмілген жануарлардың болуына қарамастан, халық әлі де нашар өмір сүреді.
Жас қыздарды қалыңдық ретінде сататын базар естімеген елде көп демекші. Бұл базар бүгінгі сұмдық тобымызда екінші орынды сенімді алады. Себебі дәл осы базарда қыздарды салт дәстүрмен байланысты емес, кәдімгі тауар ретінде сатады. Өздеріңізде дұрыс ойлап отырғаныңыздай, сатушылар ол қыздардың ата-аналары. Бұл дәстүрге айналған бизнес сығандарға тиесілі. Болгариядағы ең ірі этно мүшелерінің бірі сығандар өз базарларын жылына 4 рет ашады. Жағдайы жоқ отбасылар өз қыздарын қуана-қуана сатуға дайын. Ұятты жерлердің барлығын ашып тастаған қыздар келген жігіттердің назарын өздеріне бағыттап түрлі қулықтарға барады. Әрине барлығы жақсы өтсе, $3000 $6000 дейін ақша сатушы отбасыда қалады. Индонезиядағы Сулавеси аралындағы Лангован базарын әлемдегі ең сұмдық базарларының арасындағы көшбасшылардың бірі деп айтсақ болады. Себебі бұл базарда онсыз харам етті жануарларды қинап, өлтіріп, сойып сатады екен. Көше қаңғыған не үйден ұрланған иттерді қуырып, шикі ретінде және мүшелеп сатады. Бір қызығы, ешбір тәбетті аштыртпайтын өнімдер жақсы өтіп жатады. Сұмдық базарда иттен басқа жарқанат, тышқан, кесіртке, жыландардың еттерін кездестірсе болады. Ал ағашқа кіргізіліп пісілген жарқанат Қытай, Корея, Индонезия, Таиланд тәрізді Азия елдерінде үздік тіс басар болып саналады. Пісірілген жарқанаттарының қалдық қанаттарына келетін болсақ, бұл жақта бұл нағыз қытырлақ болып есептеледі. Иттерден кейін ең жақсы сатылатын ет ол жыландардың еті. Майлы әрі етті жыландар ұзақ тұрмай тез арада сатылып кетеді. Мал базарларында көзі сиыр мен қойдың етіне әбден үйреніп кеткен қазақтарға мұндай базарлар оғаш болып көрінеді. Жүректі айнытып төбе шашын тік тұрғызатын базардың атауын харам базар деп атасақ еш қателеспес едік. Әрине бұл базарлар жайлы ұзақ айтуға болады, бірақ қазір сіздерде жиіркеніш әсерін ұлғайтпас үшін бұл видеомызды аяқтасақ жөн болады. Ал біздің әлем әлі де көбі біле бермейтін заттар мен қызықты мәліметтерге толы, оның барлығын пазл арнасында білуге болады. Сондықтан пазл каналына тіркелмеген болсаңыз, міндетті түрде жазылып, міне мына жердегі қоңыраушаны басып кетуге ұмытпаңыз. Сонда біздің жаңа шығып жатқан видеоларымызды әрдайым ең бірінші болып көретін боласыз. Әрине видеоға лайк басып, біздің еңбегімізді бағалап кетіңіз және пікір алаңға өз комментарийіңізді жазып кетуге ұмытпаңыз. Біз барлық пікірлерді оқимыз. Және де видеоның сипаттамасындағы және бірінші комментарийдегі сілтемелер бойынша өтіп, біздің барлық әлеуметтік желілерімізге тіркеліп, әрдайым бізбен бірге болыңыз. Бүгінге осы. Пазлға жазыл.